Абылай хан атаның басын ашты ғой, ол немен байланысты? Ол жұлдызбен байланысты. Міне, жұлдыз жанды. Яғни бұл жерде қының, тобықтының жұлдызы жанды. Ол жерде тобықтының жұлдызы тұр. Сол тобықтың жұлдызы жанды, жұлдызсанды анықтау керек, соған байланысты қазір ол немен байланысты? Ал, қазір мынау қазақ халқында мынау көбінесе біз ана әйелдік деңгейге түсіп кеткенімізде еркектердің өзі. Еркек керінше әйелдеріміз әйелдеріміз еркек деңгейге шығып кеткен. Сосын оларды өздерінде ана сес бар, қан жындылық бар, қатулық бар, бәрі ана дел қатайып кеткен ғой. Соны қазақта айтқанда еркек дауысты әйелді ұяттанмайды. Әйел дауысты еркекте қуат болмайды деген. Енді қазір мен көбінесе телефонмен сөйлеспеймін. Біздің мына керемет аққу деген сондай әйелдердің өзінде ана тарғылдық дауыстан шығып тұрады еркектік дауыс. Мен бірден қоя қойым, ана жазыңдаршы деп. Ана жиіркеніп тұрасың да. Оған дұрыс жауап бере алмайсың. Ана мейірім кетіп қалған, ұят кетіп қалған. Яғни ол қанша неғанмен де ұят кетіп қалған. Кейде бір әйелдер хабарласады менің бір семей жағынан. Енді біраз жасқа келген әйел ау деймін, баласы бар, несі бар. Бірақ ана әйелдің өзіне бір адам демалып тұрады да. Дыбысында ұят бар, сыңғырлап тұрады. Айтсаң, мен соның ұятын тексерсем, аға кешіріңіз деп қоя қояды. Ұяты бар әйел. Ал енді мына қазіргі болсаң көшеде де анау шашын жайып жүргендері дауыстарының бәрі тарғылданып кеткен. Мейлі ол әнші болады. Ән айтып тұрған әншілердің өзінде қарасаң дауысында ұят жоқ. Мынау сол ұят тексер, ол не? Енді біз енді бұған қалай жетеміз? Бұған жету үшін біз Құранның үніне жалғануымыз керек. Құранның үні арқылы тіптен ана жазып отқан жазбасының өзінен ана әйелдік үн шығып тұрады, еркектік үн шығып тұрады. Ана танылып тұрады, мен жазбаның өзін танимын да, отқан. Ақындардың көбісінде сезім ана шәкәрімді айтқандай, қыстекелік дейді. Ақындардың қазір көбісі қыстеке. Қыстекелік үн бар. Мұхтар Шахановтың өзінде қыстекелік тұр. Қыз да келіп тұр, өйткені дүниеге байланып қалғанда басқа жағынан еркектік ар ұят ойланбайды мына жоғары дәрежені. Шатақ, иманның шатағының. Осындай жағдайда қазір біздің қазақ халқындағы мына жұлдыз немен байланысты? Біздің белімізбен байланысты, бел қуаттарымыз. Абылай хан атаның басына ай сайын барып тұратын болса, қазір әтек болып қалғандар бар, ұрықтар өліп қалғандар. Олар ұрықтар тіріледі. Мына ел биліктері соны зерап тұратын болса, оларда мына сес пайда болады. Мынау өзінің несі қуат ене бастайды. Яғни біз тепеденікпін. Егер де еркектер бел қуаттары қатайып, еркектік қуаты болса, керінше ана әйелдер тазара бастайды. Сосын енді көбісі мынау әйелдік неге кіріп кеткен, ана жүректердің бәрі дертті. Ана орыс мен атамды өлтіретін еді, осылардың бәрі жүректегі дерт. Осы дертке енді Қабанбай атадан дем түсіп жатыр қазір, жүрек ауыр көбейді. Сөзден бәрі жазылады. Біз неге? Біз қазір біздің мына ақпараттық саясатымыз, біздің осы мына философиямыздың дұрыс болған, біз халықты рухани мүгедекке айналдырдық. Бұл рухани мүгедектік. Тойда айтып тұр ғой. Енді иә, оған енді қазір бүкіл өз халықты кінәлі қоймайды. Бұл жерде біздің біліміміз де, дініміз де, діннің саясаты дұрыс емес. Осының бәрін жасап отқан кімдер? Осы мына білімді қауымның өздері мінекей. Соның мына ел билік деген білімді қауымның сұранысын атқарушы мінекей. Тоқаевтың өзі де иман жоқ. Тоқаевтың өзінде иман жоқ. Өйткені неге? Ол енді қазір шамалда болса бейімдеуге болады ғой халық рухани жағына. Керісінше ол ана Назарбаевтың жүйесін тықпалап жатыр. Енді сендерді мына Астананы мына өйтем, мынаны бүйтем, мен ана осының бәрі алдау, сенім деген не қоямын дейді да. Ол ана ар ұят, біздің арамызда иман болды дегенді өмір кімнің алдында? Деңгейінде істеп жатырға болады. Деңгейінде істеп. Енді бұл жерде мынандай қазір хабар келді. Мынау қазір әйтеуір қанша да болса Құранның үніне жалғанып әлеуметтік топ қалса, кешегі біздің құрбандықтарымыз, мына Алланың берген сыйы Абылай ханның басы көтерілді, Қабанбай батырдың кесенді, енді бірте бірте кеше мына қоңыр әулиенің басында осындай осындай біз енді үлесімізді көбейте берсек, бұл шамалы ғана топ үлесін қосып жатыр, атаған әруақтарын көтеріп жатыр, мына қатым Құран шығарып Құранның дәрін көріп жатыр, зікірден қазір хабар алып жатыр, осының шипасынан Алла тағала соған бізге нұрды қосып жатыр, сол нұр таралып жатыр. Соның арқасында енді мына көрдің бе, қазір бізде ең кедергі болып тұрған мына Әбіләзім сияқты шетелдегі отырған жалғыз осылардың бәрі ана дүниеге байлап халықтың ашу ызасын келтіріп көшеге шығарып қаралықты көбейтіп жатыр да. Яғни қаралықты көбейген сайын ел билік күшейе береді, күшейе береді, күшейе береді, қарақшы күшейе береді. Біз керінше ел билікті әлсіретуіміз керек. Ол үшін неге біз Құдайға жақындауымыз керек та.
біз ана көшеге шырып, елбектен емес, Құдайдан сұрап, біз Құдайдан осындай сұрайтындарын көбейте берсек, көбейте берсек, сонда ғана мына бүкіл мына тұрған халықтағы қаралық, мынау жамандықтың бәрі елбілікке қарай ауысады. Солар ғой енді. Олар көнбеді ме? Енді қазір осындай бөлінді ақ пен қара, қазір елбіліктің өзінің қаралықтары, жинаған қаралықтары өзіне бұлттап төніп тұр. Яғни елбілік ішінде арпалыс болып отыр қазір. Ербиліктің ішінде қазір өзінің баласында, қатынында, басқасында үлкен бір не болып жатыр, сынақ болып жатыр. Кеше сағат. Бүгін ғана мен сала жіберді. Ұқтап қалсам түсінде келді, сізді көрдіңіз дейді. Ербилік деді, екі жарылып кеткен дейді. Иә, дұрыс. Екі жарылып деген сөз, ол екі жарылып деген сөз, мына қазір мына бәрібірдей бір жаман емес қой үйіңді. Ішінде мына тегі бар, осы халықтың жағдайын өлген, мына рухани өзін жоғалтпағандар бар. Бірақ соларды құрту үшін қазір мына Тоқаевтың да кімде саясаты соларды қалай да өздеріне байлау үшін оларды былай немен байлап тұр да билік арқылы. Сен істесең де істейсің, да, істемесең де істейсің. Мына үкімді шығарсаң да шығарасың, шығармасаң да шығарасың деген сондай жиын тұр. Қазір осының бәріне мына шамалы уақыттың тыныштықтың көп көмек тиді. Мына халық қазір тынышталды ғой шамалда болса. Шамалған адамдар шығып жатыр көшеге, ол енді ол есептелмейді деп оны. Соның арқасында қазір мынакей елбілік не енді тағы қалай көрсетіп. Мына Назарбаевты көрсетіп жатыр. Назарбаев деген енді жетім үйізді үлкен бір не ғой. Әбілістің. Ал, сонда ен соның мүйізінің бәрі сынып жатыр да, бірте-бірте кішірейіп-кішірейіп, кішкентай сәби сияқты бір бала болып қалып, жан-жағына жалтақтап отырғанын біреу көріп та, жалтақтап отыр дейді. Зікірде көрген ғой, жан-жағына жалтақтап не істерін білмей отыр дейді. Сондай дәреже келтіреді. Ана өткен қара күштерден ақпараттардың бәрі, қуаттың бәрі тиылса, енді жындар қызмет істейтін, қызмет қылмайтын болса, оған ана қара жындар, шайтаннан болған өгізде ана елбиліктің ана тұрған қарсы пәтуаласын ешкім орындамайды. Бұрын қандай еді? Мысалы Назарбаев айтты, мынаны орындайсың дейді, оны айтты ма бірден анау ауылдағы әкімге дейін соны орындай бастайтын дейді. Автомат түрде кәдімгі сондай түрде орындай бастайтын дейді. Сосын оған тіптен қажет жоқ, үкімнің де заңның қажет жоқ. Қазір айтты ғой, опты еп талып тастайсыңдар дейді, бірақ заңда ондай жоқ қой. Соны алып бүкіл мына отырған неде жаңағы неке қи орталық болсын бәрінде мәжбүрлеп ана әкесінің атын тіркеп жатыр. Неге ол? Ана баланың әкесінің атын тірсе, ол күнәға жалғанады, ол сонан онан тегі жойылады. Бұл әбілістің оғанысы Назарбаев айтты. Назарбаев айтып отырған жоқ, сенің бәрің бәрін оғымды алып тастаған өлі. Болмаса өзің қалып тастайды ғой. Міне осындай айта алмайды. Осындай жағдай арпалыс болып жатыр. Бұның бәрінде енді қазір бұны елбилік бір заңменен түзе алмайды. Бұл заң шығарумен. Бұны не халықтың өзі дейді. Халықтың өзі сізін қазір халықтың қасына қайғы қасірет кіріп жатыр мінекей. Сол қарғы қасірінің бәрін мына жындар шабуыл жасап жатыр. Осындай бір неде маған бір хабар келіпті. Бір екеуміз бір не қылдық қой, бір жаңағы жынмен арпалыс туралы. Иә, әңгіме қылдық. Сол кісіден енді атын айтпай ақ қояйын. Сол аға дейді, арымсыз аға дейді. Мен дейді, пәленше сізге күйім жайын айтып жазда хабарласқан едім дейді. Сіз қара күш арпалыс деп Фейсбукта бейне жазбаларыңызда көпшілікпен бөліскенсіз. Күйім жаз мезгілінде қара күш асыл өлуге жетелегеннен кейін бір екі ай ішпей жүріп еді дейді. Анадан кейін қорыққан ғой енді. Енді қайта ішуді әдетке айналдырды. Ішімдік ішкенде кейде бір аш қалғаны аш көзден жер бетіндегі соңғы ішімдік қалғандай құмағайлана ішіп, одан қалса қисынсыз үйде дау туғызатын әдеті бар дейді. Сол қатты құтырынып кеткенде тылсым күштің қатты қуатын көріп барып басылады. Яғни бір аруақтардан бір не болмаса басылмайды. Қазақта жынын алдырған бақыстай деген сөз бар ғой. Солай жынын алдырғандай боп барып тоқтайды. Жақында туған әпкем қызының тойы болды. Тойға барам деп жүрген күйім аяқ асты бармайым деп той жақындағанда күнде ішіп мазамдалды. Маған тойға бармайсың деп шу шығарды. Мен жарайды, бармай ақ қояйын. Туыстарыма телефон шалып сенің жібермегеніңді, сол себепті тойға бармайтынымды айтып ескертем деп айттым. Бірге туған әпкем қуанышында мұның не деп айтсам сөйсіну мүмкін емес жағдайда. Енді сонда ол тіптен түсінбейді, маған басасын ат деп отыр. Ол үйден шығып кетті. Мен оның арақ ішуге кеткенін түсіндім. Дәрет алып қалемімді айтып сіздің зікіріңізді телефон даусын барша шығарып қойдым да жаттым. Жарым түннен асқанда сылқы тойып келді. Тыныш боп қалған соң ақырын тұрып қарасам отырған орында ұйықтап қалыпты. Тиіспедім. Біраз уақыт өткенде ол тұрып мен жатқан үйге кірді. Мен күйімді көріп жүрегім тарс төбеме шықты.
Оның жүріс тұрысы адам шошырлықтай. Енді абыр сондай болып жүреді, мен де көрдім оны, рас ондай болады. Енді жүнгірген. Мен ішімнен бірінші құдай, екінші ата-бабамның, ата-анамның арванасы сиініп жата бердім. Менде басқа еш шара жоқ. Бір уақыт адыса келіп қойып кеткендей болды. Ол шығып кеткенде қарасам, үлкен тегеш, тегештің ішінде сүйек шауып жүрген балта сияқты үлкен пышақ. Жанында тағы екі-үш пышақ оқтап әкеп қойған. Мен ана заттарды көріп, мен басымды кесіп, қанды мына тегешке ағызақшы ма деп ойладым. Орнынан тұрып қашайын десем, шығатын жолда тұр. Еш амал жоқ тұрып шығып кетуге. Ішімнен Құдайға атап барбанақ сиініп жата бердім. Ол жатын бөлмеге қайта кіріп төсекке отырды. Отырған отырысы әдеттегінен басқаша. Кейіпі бір түрлі көрінді. Мен жатырмын, өз күйім өзіме қорқынышты болып. Солай екен, ол маған көрпені жамылды, денеңді көрсетпей қыздың бөлмесіне қаш деді. Мен солай істедім. Мен шыға бере оқтауды қатты екпінмен лақтырғанын естідім. Мен қызымның бөлмесінде бас аяма кейдіп жатырым, айғайлап мен шақырды. Бөлмеге кіргенім сол еді, тоқ берген аттаның бірдемесін қосшы деп айтып үлгірді, сол екен оны екі бүктеп домалатып кетті. Сол арада телефон сіздің зікіріңіз қостым. Домалап тұрып лақтырғаны өте тез, көз ілеспес жылдамдық. Басын ішіне қарай бүктеп домалатып, үйдің қабырғасын ұрып лақтырды. Аяғын көтеріп өкшесімен үйдің шамын жаққызып барып тоқтады. Сіздің оқыған зікір қосылған соң жерде өз көзіне келе алмай, алқынып бірнеше шақырым жүгірген адамдай жатты. Өз өзіне келген соң тегеш бірнеше пышақты не үшін әкелдің деп сұрасам, анау сені басын балта сияқты пышақпен ұрып-ұрып, оқтаумен басын жаншып, ұрып өлтір деп айтты деді. Анау дейді. Иә, анау дейді. Мен шошып кеттім. Сонда соның бәрі сенің қолыңмен істелмек пе десем, иә дейді. Ал саған солай істе деп тұрса қара кісіңіз, сен қалай істемеге күшің жетті десем, сенікілер қаптап кетті дейді. Сенікілер. Иә, сенің шешең келді, қасымды құтқар деп тағы көп қаптап келді. Солар сені құтқарып қалды дейді. Күйім мен шешем тіршілігінде көрмеген. Танымайды ғой, мен шешем, мен мектеп бітірген жылы өмірден озып кеткен едім дейді. Сол күні оқиға мен біраз күн ойға қалдырды. Біздің қоғамда болып жатқан қылмыстық іс-әрекеттер, адамдар бірін-бірін өлтіруі, осындай қара күштің әсерінен, ертімінен болып жатқанын ұқтырғандай. Баласын шешесін, әкесі баласы, баласы әкесін өлтіріп жатқандарға қарап, неге қалай сондай жауыздыққа барады таң қаламыз. Сонда адамдар өзінің еркінен тыс қылмыстық іс-әрекетке қалай барған білмейтіндер қаншама екен деген ойын басымнан кетер емес деп. Жазда болған оқиғадан кейін сізге Құран хатым шығартқан ем. Мені қара күштің ықпалымен жасалатын өлімнен сақтап қалған Құран хатымның шарапаты, күнде ниет етіп жатын бөлмеге, үйдегі әр бөлмеге телефоннан қойып жүрген сіздің оқыған зікіріңізді тыңдау маған қорған болған білем дейді. Енді бұл жерде мынандай, мен енді бұл жерде бұны тарқатуға болады да, терең. Өйткені мен 8 жыл осындай мен арпалыстым ғой. 8 жыл зерттеп көрдім қаншама адамдарды. Қазір мына қара күштің қаяқтан пайда болады? Осы қара күштерді көтеруге ықпал жасап жатқан біздің халық, қазақ халқының өзі. Бірінші мынау шаштың өзінің киесі бар, шаш айтады дейді да. Мен тек үш рет қана жаюға маған жайылам деп та. Шаш жаю. Үш рет қана дейді. Яғни үшін шаш жаю деген ол ажал шақыру ғой. Үш өлім ғой. Мына қазір қыздарым шаш жайып жүр ғой мінекей. Осының бәрі көшеде нана тұрған барлық әйелдің шашы бүкіл мына қара қуатты өзіне тартады. Сондықтан мына еуропалар жай берсін, бірақ бізге ол лайық емес. Өйткені енді бізге неге лайық емес? Бізге лайығымыз біздің қазақ халқында мына рухани тұрғыда биік деңгейге көтерілген әулиелік. Яғни біздің діліміз ұзын, біздің сөзіміз ұзын, біздің мынау айтқанда біздің мына ішкі рухани жан қуатымыз ұзын. Сондықтан барлық нәрсе қай жерде қанау алатын азық бар, жындар соған тартылады да. Біздің әйелдеріміз қанында тұрған сондай қуат бар ғой ерекше. Біздің шында өзің қанымыздың қуаты ол ерекше. Сондықтан ол қан қуатынан, сондықтан біздің әйелдеріміздің өз иісі бөлек болу керек. Мына жұпар иісті сонда. Сондықтан қара қуаттар біздің әйелдерге тез тартылады. Өйткені қуат біздің әйелдерімізде тұр. Сондықтан мына қазір қыздарым болып бір ма, екіншіден біз қазіргі ұғынудан қалғанбыз. Мына отырған білімді қауымдар ақпараттық жүйеде қорқыныштан Қытай өтейін деп жатыр, мынау бүйтейін деп жатыр. Яғни Құдайдан қорықпаған адамда қара қуат бірден соның кейін болып, ана қара шекпен деп оның кезінде Жүсіпбек Аймауытов та жазған қара шекпен деп. Сол қара шекпенді киген сайын адамда мынау еңбекке деген адам жалқаулық пайда болады. Адам сыртқы өріс қарланған сайын ол адам жалқаулық. Қазір біздің әйелдерімізде мысалы қуат жоқ.
жоқ қатан. Олар шамалыз бәрі тек дайын ғой өзіге заманды енді. Суда тасымайсың, отта жақпайсың. Соның өзінде олар шаршап, кәдімгі ананы істерін кішкентай көшеге шығып кетсе, кәдімгі сол ұйықтау керек не осындай. Бұрынғы әйелдердің қазір ауыл әйелдеріне қарағанда қазір қаланың әйелдері деген екі есе әлсіз. Бұның не? Осының бәрін қалада қара қуат көп қой. Город дегеннің өзі орыстар не отыр? Город деген горе. Горе роду, яғни қара қуаттарды өндіретін, горе деген қара қуат қой. Сондай қайғы дегеннің өзі қара қуат біз осы, сол қайғы жамылмадым. Бір, соған мына ел билікте білімді қауым ықпал етіп отыр. Қана қорқыныш салып, сонан кейінгі қазіргі осы мына көшеге шығу, қалайда біз биліктен дүниені көбейту деген, яғни құдайды ұмыттыру. Яғни қазіргі біздің ақпараттық жүйенің бәрі, мына көгілдір теледидерден бәрін айтып отқан тілдің бәрі қана құдайды ұмыттыру. Яна қарап отсаң анау атының өзі жаңағыда құдайсыздықта арман тасыған деп. Міне көрдің бе? Ол тасыған деп әкесін құдай қып отыр да. Егер де тасыған ұлы болса, өзі әкесі құдай болудан кетер еді да. Шариғат не айтты дейді? Шариғат мінекей. Сонда бүгін масхабтың бәрі шариғат құдай болып отыр да? Бәрін сұрдың ғой шариғат. Иә, бәрін айт. Бәрі дейді шариғат бойынша дейді, шариғат не айтты дейді? Шариғатта құлақ, шариғатта көз, шариғат ауыз бола ма? Мінекей қарашы. Құдайдың үлкен парыздарын соны білімге айналдырғанда, бірақ сол білімнің бәрі көбісі мына теріске айналған. Яғни онда ендігі қазір шариғатпен жинайтын шірік иман, ескі иман, оны әбден тозған, оны кезінде Ғиса пайғамбарда айтып кеткен. Мына сен дейді, шапаныңдың дейді, жыртығың дейді, жаңа жамаумен жамайсың да дейді да. Ол бәрі сен шапаның шірік болғаннан кейін ол бәрі түсіп қалады ғой дейді. Немесе сен ескі шараптың ішіне жаңадан шарап құясың ба дейді да. Иман деген шараптан пайда болады ғой. Сен сол бұрынғы шариғаттың алған сол шарапқа сен қазіргі жаңа заманның шарабын құйғанмен бәрі ол саған дәм дұрыс болмайды деген. Міне ол деген құпия айтылып кеткен ғой. Сондықтан деген ол шарап өндіру керек. Мына шарапсың деген иман сонан пайда болады. Иман сол шараптан пайда болады. Сондықтан біздің қыздарымыз өз осы заманға сай дәстүрді жетілдірмегеннен кейін біз ата-бабаларымыздың бұрынғы қой баққан кезде дәстүрін осы қалпында ала салуға болмайды да. Оның керегін ғана соған ішіндегі бізге пайдалысын ғана алуымыз керек та. Қазір заманауи тілде модернизация дейді. Иә, ол осы. Ал енді оны біз қаны қалай алуды? Ол алып тиянмы? Я тоқ бергенде, я бұны, я айболатты барып, солардың айтқанын үйреттің, ол да қателік. Мен қазір қайтам сен өзіңізде. Әркімнің өзіне құдай өзіне жеткізеді. Саған не істеу керек? Мінекей. Сенің жұмысың сен шапан келуге келмейді. Соған қол үшін не істеуің керек? Сенде бұл басқа қорған бар әйтеуір. Қалай көрек? Сенің мынау өмір тіршілігің мына неге келмейді? Құдай саған соған бейімдеп, Құдай саған көтеретін нәрсені ғана береді да. Әрине.